Kızınızda asırap aldım deyip jüreğin ağıtpanışı dedi. Ha, bir şeylerde tak. Kürmetli bağırlar, asırap alğan ol kızlar meselesini aytıp etin. Özünüzdün ol kızlarınızda asırap alğan bolsanız onu aytınız. Bu da birileri aytıp atır, o jüreğin ağıtpanız, osunday osunday de, men kelispeymin. Өйткені ол нәрсені сізден естігені дұрыс. Сырттан естігенен көрі. Сізден естісін ол нәрсені. Және білсін. Биологиялық ата-ана болу бір бөлек. Шын ата-ана болу бір бөлек. Мына орыс тілінде айтады ғой. Быть папой и отцом дейді. Папа болу ол оңай. Биологиялық жағынан. Болып қаласа алатта. Ал енді отец, әке бола білу, нағыз, үлгі болып, қорған болып, бүкіл баласының тәрбиесіне көңіл бөліп, соны кәдімгі шынайы әке бола білу, ол бөлек нәрсе. Сондықтан ес білсе, және бұйрығы бар болса, ол сізден кетпейді. Жақын адамдарға да сондай. Халықта сөз бар, ырылдассын қаппасын, артық менен таппасын. Бұл нәрсені ажыраған жанұяларға да айтатын содан. Сіз жанұяда ажырасаңыз, ұлыңыз, қызыңыз ортада қалса, мен мысалы ажыраған бөлікке қарай барам десе, мысалы айтайық, енді сіз еркек болсаңыз, мамама барып тұрам десе, сіз әйел болып, жаңа әкесі бөлек болса, әкеме барып тұрам десе, оның жолын тоспаңыз. Екеуіңіздің араңыздағы жанжалды біріншіден екеуіңіздің араңызда ғана қалдырыңыз. Балалар соны солай деп түсінсін. Яғни бір жақты алмаңыз. Бұл балаға да қиянат. Ол сіз психологиялық тарапынан қолдаушы іздеуді баладан көрмеңіз оны. Сіздікі мүмкін дұрыс шығар. Мүмкін дұрыс емес шығар. Қалай болса да балаңыз үкімдарды жасамасын. Яғни қазы судья емес балаңыз. Сондықтан жанұядағы таласты, жанжалды балаңызға, қызыңызға айтып, "Мені көрдің бе, сенің әкең мынандай істеп кетті. Мені көрдің бе, сенің анаң мынандай істеп кетті. Мені енді ол осындай деп оның халықтың алдында жексұрын қылып, бір сондай өзіңізді ақтап алу дұрыс емес." Екі жағдайда, шариғат бойынша да дұрыс емес, психологияда да дұрыс емес. Бұл нәрседен шеттеніңіздер. Ол қызды және ағайын туысты, достарды сіздің жанұядағы кикілжің уақиғаларға кіргізбеңіз. Бұл екі адамның арасындағы нәрсе. Шешілмей қалды ма? Бітті. Болды, шешілмеді. Шешілді ма? Ол жақсы болып кетті. Пайғамбарымыз әуел бастан айтып қойған. Әйелің менен жақсы болмасаң, оны біреуге жамандама дейді. Себебі ертең ажырап кетсең, ол біреудің әйелі болады, сен біреудің әйелін жамандаған боласың. Ертең ажырамай қалсаң, ол өзіңнің әйелің болады, өзіңнің жанұяңды жамандаған боласың дейді. Қай жағдайда да жанұялық кикілжіңді балаға да, басқа ағайын туысқа да араластырмаңыз. Және соларды судья қылып, ортаға бір не дейді енді, үкім айтушы қылып, менікі дұрыс, мені көрдің бе, ананікі дұрыс емес деп жақтас іздемеңіз. Керек ағайын өзі іздеп тауып, нақтылап, жақтасып жәрдем сұрайды. Жәрдем сұраса да ағайындарға да, сізге де айтатын, егер сіздің жақындарыңыз солай ажырасып жатса, жақтамаңыз екі жақты да. Олар адам. Барлығы екі жақта да себеп болуы мүмкін. Сондықтан ажыраған жағдайдағы екі адамды да жақтамаңыз. Бұл дұрыс емес. Олар дұрыс емес дегенде сіз тарапынан жақтау дұрыс емес. Ал енді ажырау мәселесі әлбетте жаман іс болғанменен мүмкін ол бір сондай бір шешімге барып отыр. Ол сіз соның орнында болғанда сіз де сондай істер едіңіз. Сіз де соған душар болар едіңіз. Сондықтан түсіне біліңіз, екі жақты да өз халіне қойыңыз. Ол қыз мәселесін айтатыны да сондай. Ұлыңызды, қызыңызды, ағайын туысыңызды екі жақ ажырап кеткеннен кейін де араласуды тоқтатып үзіп тастауға жүгірмеңіз. Араласам деді ме, аралассын. Үзілем деді ме, үзілсін. Тек ортада сөз таситын маймылдарды үзіңіз. Яғни, ар жаққа барып келіп, анау өйтіп атыр екен, сен неге бүйтпейсің, сен ондай деген сондай арадағы маймыл адамдар бар. Сол маймыл адамдармен сіз үзіңіз қайта. Ол жақсы қасиет емес. Көп адамда сондай қасиет бар. Өзі оны біліп істейді, білмей істейді. Бірақ сол қасиеттен арылуымыз керек. Сол арылу үшін оған жаза ретінде түсіндіріп бірінші айтыңыз. Сенде осындай нәрсе бар, менің алдыма сондай кеме деңіз. Егер келсе тағы да тоқтатыңыз ол адаммен.
Өйткені ол адам от салады. Оны мысалы осы жерде отырған 1200 адамның жобасында да ондай адам азаматтарымыз жетеді. Оны бәріміз де істей аламыз. Мысалы айтайық, маған біреулер келіп айтады, "Молдеке" дейді. "Сен былай деп айтқан екенсің, пәлен деген имам олай деп айтты. Сен соған енді не деп айтасың?" дейді. Енді мен қазір оған жауап айтсам, ол имамға барып, әлгі имамға барып айтады. Сосын ол имам мені жамандайды. Мен оны жамандаймын. Не болды сонда? Ортада от жағушы адамның кінәсі болды. Сондай от жаққыш қолында, бір қолында бензині бар, бір қолында оты бар адамдардан қашыңыз. Бұл жанұяңда бұзатын адамдар сондай, ағайын туыстықты да ажырататын адамдар. Оны біліп те істейді, білмей де істейді. Тіліңіз сондай адамға өтетін болса, бірден тоқтатыңыз, сен от сеуіп атсың. Осы әдетіңді қой. Нақты айтыңыз, яғни жұмсақ қылып, бүйтіп айтудың қажеті жоқ. Ол үлкен дүние. Түсінсе түсінсін, түсінбесе қойсын, нақты кесіп айтыңыз ол жерде. Құрметті бауыр, сен осы қазір маған от салдың. Мен солай түсініп отырмын. Сен ананы былай деп мақтап келдің, менің енді оған реакциямды қалап отырсын. Мен осылай деп түсініп отырмын, осы мәселені тоқтаттыңыз. Бірден өзіңіз ол түсіндірмей-ақ қойсын. Жоқ, мен былай деп айтпақшы болғамы, бірден айтыңыз. Үз. Бірден түсінсін. Олай айтқысы келмеген болса, ойланатта басқаша ғып жеткізуді үйренеді. Мен дұрыс емес жеткізіппін, енді мен басқаша жеткізейін. Мен ойымды дұрыс түсіндірейін, екеуіңді қосқым келген деген мағына болса, онда басқа мағынасын айтсын. Сондықтан, араздасқан адамдар, ажырап кеткен адамдарды екеуінде жақтамаңыз, ол жақсы қасиет емес. Екіншіден, басыңызға ондай түссе, ортаға шоқ салушылардан шеттеңіз. Үшіншіден, екі жақ бенінде араласам деген ағайын туыс балашаға болса, ешқашан жолын тоспаңыз. Төртіншіден, құрметті бауырлар, бір адаммен араздассаңыз, бір адаммен сондай бір араңыз алшақтап қалатын жағдай болса, қолдаушы іздемеңіз. Бұл дұрыс емес. Бұл екеуіңіздің араңыздағы арақатынас. Ол сырттан қолдаушы іздеу деген сөз, ол өзіңізді мақұлдатып, ішіңіздегі кемшілікті жабу, штукатурик деп айтады әдемі сөзбен. Яғни сіздің ішіңізде жыртық бар, сіздің ішіңізде кемшілік бар, сіз соны енді айыбыңызды жуғыңыз келіп қолдаушы іздеп отырсыз. Көрдің бе, мен бүйтіп қойдым, анау адам осындай жамандық жасады, анау енді сізге мақұлдау керек. Дұрыс десе, анау жамалат, сен жақсы жасадың, о, енді қолыңа грамота алып, қызыл жалау мойныңа барабан іліп енді жүресің. Бұл дұрыс емес. Құрметті бауырлар, шариғатымыз да қайтын жақсы көрмейді бұны. Психологияда жақсы деп қабылдамайды. Бұл гормоналды ауытқу болып саналады. Дофаминовая ловушка деп аталады. Яғни сіз осындай жерде біреуді жамандау, шағымдау арқылы өзіңізге бір гормон іздейсіз. Және бұл ауру болады. Тура наркотик сияқты құмар пайда болады да, сосын ертең тіліңізді тия алмай қалатын боласыз. Бұл деген сөз тіліңізді тия алмаудың себебі ар жағы қайға баратынында айтайын. Сіз осы егер біреуден қолдау көп іздейтін болсаңыз, шағымшыл болып, шағымыңызға мақұлдаушы іздейтін болсаңыз, онда сіз айыбыңызды жабасыз, ол зияндығы сіз айыбыңызды көрмей, сол айыппенен өмір сүресіз. Бұл сіздің өміріңізді бұзады. Бір. Екіншіден, сіз сол арқылы дофамин алып, өзіңізді бір рахат сезімге пайда болғаннан кейін, тағы да соны сезім іздеген үшін сіз шағымшыл боласыз. Тіліңіз жұрттың абыройына, басқасына тиетін, тіліңізді тия алмайтын жаман қасиетке еге боласыз. Өсекші, сөз тасушы дегенді пайғамбарымызды жамандаған, бүкіл халық жек көреді, Құран-ı Кәрімде ауыр сөздер айтқан. Вайлулли кулли хумазатил лумаза деген. Сөз тасушы, сөзді шағымдап жұртқа жала жабушы адамдарға қандай қайғы қасіреттер болсын деп Алла Тағала жамандайды. Сондықтан, құрметті бауырлар, сөзді тыңдап алыңыз. Ажырасу мәселесі, араздасу мәселесіне ортаға адам тықпаңыз. Тек сол адам сол мәселеге қатысы болып, соны шешіп бере алатын адам болса ғана, оны араластырыңыз және сол жерді ғана айтыңыз. Бүкіл туылғаннан бастап, сіз мен 1900 пәленші жылы туылдым. Пәлен деген жанұяда деп бүкіл тарихыңызды айтудың қажеті жоқ. Оны біліп алыңыз. Сол әңгімеге нақты қатысы бар нүктеде сұрақ қойыңыз, сол жерде шешімін іздеңіз да табыңыз. Ал енді менікі дұрыс па, дұрыс емес па деу бұл қате.
Bir janjal boldu ma, ol sizde de o yerde kateniz var. Janjal bolgan yerde, misal aytaq, şestirine eki jaqa tiydi ma, ol mınau kate jasadı dep aytuğa bolmaydı o, ekeu de sahırlap birge tiydi. Paygamberimiz sol üşin aytı, bir eki adam bir-birine öltiremin dep jügüretin bolsa deydi. Öltürgen adamdı da ölgen adamının da jazası var deydi. Nege? Eğer ötken ana ölmegen bolup kalsa anau, ananı öltüretin et degen eken. Paygamberimiz sol üşin ekeuinde dinsizdik, imansızdık is hareketin jasadı dep aytadı. Sonduktan arazdasuşu eki adam bu ekeu de kate jasaushu. Ekeu de katelesti. Sonduktan bul jerde jeñimpaz adam jok. Arazdaşuşuğa kirdiniz ba, siz eger sonun birin jaqtadınız ba, onda siz de sol katelesken adamdardı jaqtausısız. Sonu bilip alıngız, hürmetli bawırlar. Bul öte mañızdı, kazirgi kezdegi nükte.